негізгі проблемасы, негізгі проблема енді көзге көрінетін былай қарағанда, көзге көрінетін осы тура сіз айтып отқанда, былай қарасаң болады да, жаңағыдай бір үйді бұл әлеуметтік желі жеке өмірі бар адам қойып қояды. Мысалы, анасы бір бөлек, күйеуі бір бөлек, бала бір бөлек, жаңағыдай бір-бірімізге сөзіміз өтпейтін отбасында. Өйткені менің телефоным бар, бұл менікі жеке. Қазір атымызға дейін өз аудармасаң болмайды. Нөміріңе дейін өз атыңа аударасың. WhatsApp-ың бар, өз атыңа аударылады, жазасың тұрған жылың. Instagram-ың бар, ол да солай. Барлық солай ғой. Жеке сенің өмірің бар, жаңағыдай мен барып кіріп араласа алмаймын да. Менің өміріме не үшін араласасың деген сияқты. Құрсақта жатқан бала сияқтымыз ғой. Иә. Әйел мен күйеуінің сондай деңгейге жеттік қой. Менің жеке өмірім жоқ па? Иә. Мен жеке өмірім жоқ па сонда дейтін. Жаңа балаға айтсаң да, мысалы күйеуі де ағасы да інің айтсаң да, не қарап отырсың десең, мен өзім телефон, өзім Инстаграм, өзім парақшам дейді. Өзім білемін. Жаңағыда ақыл бір нәрсе айта қалайын десең, ақыл емес енді бір нәрседен сақтандырайын десең де сөзің өтпейді. Өйткені өзіңнің көрерменің бар. Мысалы, жаңағыдай миллиондық көрермендер бар. Менің өзім 560 мың адам болса, сіз маған қазір мәке, мынауыңыз дұрыс емес қой десеңіз, мен сізбен емес, 560 мың адаммен есептеймін. 560 мың адам маған мынау деп отқанда сен маған какой-то біреу кеп ой деп айтасың. Давай отдыхай дейді ғой. Дұрыс па? Дұрыс. 560 мың адам сізге былай басады. Лайктың бұл ғой, иә? Иә, ананың бұл, ананың бәрі жоқ, жеке бір сен бір жеке тұлға қылады. Кішкентай бала болсаң да сен ол бір жағынан жақсы. Сен бір жеке өзің жауапкершілігің бар сияқты. Бірақ ешкімнен ақыл сұрамау, өзіңнің өмірің, өзіңнің проблемаң, не істесе де өзім білемін деген нәрсеге алып келеді. Өзімнің бір ауылым бар сияқты, бір президент сияқты, бір ауылдың әкімі сияқты. Иә, өзі. Жоқ, қанша адам бар сізде? Подписчигі көп адамдар, подписчигі аз адамды менсінеме өзі? Енді 5 миллион халқың болса сен президентсің ғой. Кішігірім қаланың президенті өзің білесің де, не айтасың? Идеологиясын жүргізіп отырсың. Иә. Толғандырып жүрген сұрақтарыңыздың жауабын іздесеңіз, Тәлім Трендті көріңіз. Ол үшін YouTube каналымызға тіркеліңіз, немесе App Store Play Market'ten uyalı kosmuşanı köşürüp alınız.